Армыстыр ағайын, жетсу арнасының тікелей эфирінде 19-шы аймақ бағдарламасы. Соңғы кезде квадроберлер туралы жиі айтылып жүр. Әсіресе жасөспірімдер жануарлардың киімін киіп, іс-әрекеттерін қайталайды. Бұл қауіпті ме квадроберлер дегеніміз кімдер, бүгін талқылаймыз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Практик-психолог Мөлдір Болатқызы. Студиямызға қош келдіңіз. Енді еліктеуден туған бұл субмәдениет тмд елдерінде бірден таралып кетті. Қазір бұл үрдіс бізге де келді. Жалпы квадроберлер деген кімдер? Сол туралы айтайықшы? Иә, біз қайырлы кеш тағы да. Біздің қазіргі таңда қоғамның назарын аударып отырған жасөспірімдердің жалпы мінез құлқына кері әсер етеді ме, жалпы бұның астында не бар, балалар неге ондай әрекет жасайды деген сияқты сауалдар ата-аналардан да сіздер тараптан өте көп туындайды. Яғни бұл бізде балалардың еліктеушілігі арқылы қандай да бір субмәдениет деп айтамыз, ерекше барлық адамдар түсіне бермейтін бір әлем арқылы өздерінің көз қарастары, қызығушылықтары арқылы келген жануардың кейпіне ену арқылы мінез құлық танытуы, дәл сол жануар сияқты олар әрекет жасаған жақсы көреді. Ол жасөспірімдер әсіресе жасөспірімдердің арасында жиі кездеседі. Бұл да бір ауытқушылық, мінез құлық ауытқушылығы деп есептеледі. Өйткені білесіздер, 5 жастағы бала ғана рөлдік ойынды ойнайды, ал ересек бала, 10 жастан асқан бала үшін бұл дұрыс емес қылық. Бала ол кезде кәдімгі қарым-қатынас, коммуникативті қарым-қатынасты жақсы көретін, қабылдайтын ойындарды ойнау керек. Ал жануардың кейпінде жүру, сол сияқты тамақ ішу, солардың тамақтарын жеу, иә, солар сияқты ұйықтау, солар сияқты иіскелеп дыбыстар шығарудың өзі ол ауытқушылық. Неге ол нормально ештеңке емес, балалар ойнап жүр деп қабылдауы мүмкін, бірақ та бұл ауытқушылық деп есептейміз. Бұл да бір мінез құлыққа кері әсер ете береді. Өйткені айтатын болсақ, жануар кейіпте бала қандай болады? Ең бірінші, бала ол өзіне істегісі келмейтін, тазалық сақтағысы келмейді. Мысалы, тазалықты сақтамай-ақ шашып төгіп іше береді. Жануарлар кей кезде қоғамдық орындарда, мысалы, ол мақұлық қой, оның санасы жоқ, оның тілі жоқ, ол қоғамдық орындарда ол заң бұза береді, бізді көрмей тұр деген сияқты. Бұл жасөспірімдердің арасында бір бостандықты жақсы көретін болғандықтан бізді маскада жүрсек, бізді ешкім білмей қалады, және біздің әрекеттерімізді маска арқылы көрмей қалады деген сияқты қылықпен қазір еліктеушілер өте көп шығар. Бірақ негізгі астарында бұл бір мінез құлықтың әлем бойынша, жасөспірімдердің дұрыс емес, қалыпты емес нәрсені қалыпты деп көрсету арқылы адамдарға солай миларын улау, алдау деп сенеміз. Хабарласқан көрерменіңіз бар екен, тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ма? Бүгін өте керемет тақырып қозғапсыздар. Осы жөнінде менде де бір сұрақ бар еді туындаған. Қазір мына әлеуметтік желіні ашып қалсақ, өздерін жануарлардай сезініп жүрген, төрт тағандап, секіріп, айғайлап, кейде тістеп адамдарға ұмтылған жаңағы балаларды байқап жатамыз, сондай видеоларды ше. Инстаграм, ТикТок, Ютубты ашып қалсақ, алдымыздан интересныйдан осы видеолар атып шығып жатыр. Соны көрген балаларым мен қазір лапка сияқты скиштарды сатып алуымды сұрап жүр. Енді менде сондай бір қорқыныш ұялап жүр. Бұл қаншалықты баланың психологиясына әсер етеді? Баланы қалай тыйсақ болады? Енді ол бәрібір біз үйде телефоннан тыйғанмен мектепке барады, ол жақта достарынан көреді телефонды дегендей. Сол жөнінде бір ауыз сөз айтып жіберсеңіз, қаншалықты баланың психологиясына бұл кері әсерін тигізеді? Рахмет сауалыңызға. Қараңыздаршы, мысалы біз бұл жаппай талпа психологиясы деп айтады. Жаппай елдер тұтынған нәрсені жеу, мысалы бір дубайский шоколад десек елдің бәрі соны жеу, біздегі қазіргі адамдар тренд сияқты ғой, тренд деген бұл ғасырдың адамның психикасының дерті ғой, ғасырға келген осы дерт. Енді қараңыздар, еліктеу арқылы біз не істейміз? Жаңағы лапка аламыз, жаңағы жануардың маскасын аламыз, ол жеген тамақтарды сатып алуымыз мүмкін. Бұл да бір біздің
на қоғамдағы маркетингтің біз несіміз? Құрбанымыз. Ал енді біз қараңыздар, сапасыз ойыншықтар алып отырмыз. Осы ойыншықтардың өте сапасыз, адам денсаулығына кері әсерет, аллергияны тудыратын. Оның сапасын бізде ешкім тексеріп жатқан жоқ. Бұны мектепте басқа ешкім де тие алмайды. Бұны әр атана өзі балаға түсіндіру керек. Ол жай ғана жаңағы неден жасалған резиновый, жай ғана бұл аяқ, бірақ жануардың аяғы неге өйткен қызықтырып тұр? Елдің бәрінде бар, ал сенде жоқ па деген сияқты. Бұл да бір маркетинг, бірақ қараңызшы, неге балаларымыз басқалардың сөзіне еліктеп кетіп жатыр? Неге біз үлкендер өзіміз сондайға барамыз да? Ой ба дейміз да, бір тренд шықты ма, біз барлығымыз сол жерге бару керек сияқтымыз. Сондайды бәріміз жеу керек сияқтымыз. Сол ойыншықты бәріміз ұстау керек сияқтымыз да? Біз, яғни, әркімнің жеке ойы жоқ бұл жерде. Жалпылама, топ болып ұстау, жалпы басқару өте жеңілірек. Идеясы бір, ойы бір, жалпы істеу ол жеңілірек. Сондықтан басында олар мысалы тегін таратуы мүмкін бұл маскаларды бір мемлекетте. Немесе өздері спонсировать етуі мүмкін. Сондай іс-шаралар өткізу үшін, жаңағы тренингтер, ойындар, жаңағыдай. Көп адамдарды жинап алып. Квадроберларды, насихаттау үшін күшті бір концерттердің соңында сондай бір нәрселерді жарнамалау деген сияқты. Оның астарында көп нәрсе жатыр, бірақ одан кейінгі сатылатын товарды олар әлі көрсеткен жоқ. Енді шықты осы, одан кейінгі өнім. Сол болып тұр да, лағарыпсаңыз. Ал біздің неміз, біз үшін баламыздың денсаулығы, екіншіден біз баламызды мүлдем еліктегіш ретінде, біреудің пікіріне, досы алды ма, ол да алды, ол да барды, ол да ше салды, ол да көре салды. Ертен мысалы, темекте шеке салады, Алматыға барып, үлкен мегаполистарға барып, наша қорлықты, наркоман, неше түрлі парашоктар бар, қазір, соны да дәмін көре салады, ол бірақ рет көріп, қоя салатын нәрсе емес. Сондықтан тәуелділікке апаратын дүниелерді, шапоголизм деген бар, киімдерді де тура солай, өте көп мөлшерде трендке шығарады, мүмкін шындап та басында өте арзанға, бәріне қол жетімді шығарады, бірақ бәрі алатындай қып жасайды. Мысалы, ыңғайлы, мұтып қалым қаз қалымды киімдер, мысалы, трендті киімдер. Тура сол сияқты. Бұл да бір психология, адамдарға солай әсер ету негізі. Бұлының артында негізі үлкен бір маркетинг жатыр, және адамдардың психологиясын бұзу. Яғни, адамды тұлға ретінде қалыптастырмай, оны басқару деп ойлайым. Өзім, енді психологиялық тұрғыдан қаншалықты зиян. Енді зиянын мен сол жағынан ғана айта аламын, бірақ былай қарап тұрсаңыздар, жануар кейпінде енетін балалар қандай болады деген сұраққа өзім сіз айтқаннан кейін зерттеп ойлана бастадым да, неге бұндай балалар жаңағы мысалы басқа балаға кейдірсе? Кейбіреулер айтады, бойында агрессиясы көп балалар осындай жаңағы осындай ойындарға әуес болады кейді. Иә, қасқыр болып агрессиясын көрсеткісі келеді, өйткені бізде агрессия көрсететін оларда уақыт жоқ балаларда. Сабақ уақыты көп, телевизор, компьютер, оның барлығында шынайы агрессия шықпайды. Бұл жерде адреналин бөлінеді баланың бойына, гормондары ойнап тұр ғой, бірақ ол сыртқа шықпағаннан кейін ол бір жерде тұрады. Енді осындай ойындар арқылы балалар байқасаңыздар үлкен балада ойнап жатыр да. Неге? Өйткені ол көп телефонда отыратын бала. Әсіресе тұйық балалар, көп сөйлемейтін балалар. Самооценкасы төмен балалар, сосынген жағы адамдармен көп араласқысы келмейтін. Өзінің дәл қазіргі орнына, өзіне риза емес балалар мына жердегі рөліне ұнайды. Өйткені мына жерде ол қасқыр, мына жерде ол түлкі, елдің бәрін алдап кетеді. Бірақ мектепте оны бәрі алдап кетуі мүмкін. Ал түлкі болып, ол бәрін алдап кетеді. Өйткені ішіндегі ресурстарын сол жерде ғана шығара алады. Мысалы, оған біз ата-ана өзіміз де кінәліміз. Біз не істейміз? Баланы шексіз жақсы көрмейміз. Шексіз жақсы көру деген ойбай жұмсамау не емес. Біз балаға шарт қоямыз. Сен сабағыңды оқу керексің. Сен бұлай істеу үшін, сен балаларыңмен ойнау үшін, сен нан істеу керексің, сен айфон алып беру керексің деген сияқты. Шартты түрде бір шарт қоямыз да, сосын кейін ол зат істетеміз. Яғни балалар сабақтан жақсы бола алмайды, ал айтқан әкешесінің ойындағыдай бала бола алмайды да, олар не істейді? Мына жерге келген кезде өздерін бәрін күшін көрсетеді ғой. Хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Сауалын тыңдайық, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз.
Менен екі жас, екі досым бар еді, Ермухан және Рауан. Олар квадробикамен айналысады, олар мен істесем болады. Нешеде жасы, достарыңыз? Жастары 12-11-де. Не істейді сонда олар? Осында киімдерді кие ма? Қасқырдың, екіншісі ненің, қойдың маскасын кие алады да екеуі не істейді. Не істеп жүреді? Табиғи. Қасқыр сияқты бізге не істейді. Арасында біз басында ойнап жүрген. Үзіліп кетті ма? Талдықорғандасыз ба? Аха, үзіліп кетті, 12 жаста. Басында ойнап жүрген сияқты ойлаймыз. Қазір осы субмәдениеттің ішінде жүруі мүмкін. Бұлардың өздерінің чаттары болады, қолдайтын жаңағы каналдары бар. Бұл мәдениеттің аршетінде... Бұның пайдасында айтуы мүмкін, иә? Пайдасында айтуы мүмкін, иә, иә. Сендер мысалы стрестен шығуға болады деген сияқты. Өздеріңді жақсы качество, актерлік қабілеттерін шыңдап жатсындар, жануарларға деген махаббаттарын оятып жатсындар деген сияқты. Сондай бір топқа кіргізуді үйретіп жатыр. Кейін бұл топтан жалыққан балалар басқа топқа кіреді, басқа мәдениетке кіреді. Яғни қыз-келіншектер тобы бар бізде, мысалы, шек қана не істейтін. Одан кейін жасырын өздерінің атымен өмір сүрмейтін псевдоним адамдар бар. Мысалы, бұл өмірде бар олар, бірақ ешкіммен араласпайды. Махаббатты да жасырын түрде құрады, біреумен сөйлеседі, біреумен тіпті виртуалды түрде өмір сүретін, кәдімгі әйелі мен күйеуі сияқты өмір сүретін топтар бар. Енді топтардың өте несі көп, да? Біздегі. Біздің Қазақстан ғана сол топтарды басында өте қатты жібер балады да, кейін өте қатты тыйым сап жатады. Содан балаларда жаңағыдай мына топтан шыққаннан кейін басқа топқа кету деген сияқты нәрселер бар. Профилактика жоқ бізде. Мына топқа кіріп кету, кіріп кетпеу керек деген сияқты. Немесе заң бойынша бізде нәрселер жоқ та. Баланың психологиясын біз ата-ана өзіміз дайындауымыз керек. Яғни топқа байқасаңыздар, қазір мысалы әйелдер топтары көп. Топ-топ болып жүрген, олардың негізгі астарында, мысалы, намазға шақыру, имандылыққа, хиджап киетін қыздардың топтары өте көп. Олар, мысалы, барып бір өнер үйренбейді. Бағыттары әртүрлі болуы мүмкін ғой, топтардың жүрде. Өнер үйренбейді, бір тігін-тігуді үйренбейді, немесе бір нақты бір арнайы, тек қана психологиямен айналыспайды. Артынан келе жатқан кезде бір нәрсені насихаттап жүру мүмкін, да? Барлық топтарды айтпаймын, әрине. Бірақ сондай топтардың артында бар. Сондықтан да балалардың жаңағы топқа кіріп кеткенін білсе, жаңағы балаға айтып атырмында көрермен, оның міндетті түрде ата-анасына айту керек, сынып жетекшіге айту керек, және достарына айту керек, сен бізге керексін, сен жануар кейпіңді біз қабылдағымыз келмейді, бізге кәдімгі әлішер керек, әлішермен сөйлескіміз келеді, сен не бізбен сөйлеспейсің, жаққан жануар сияқты сөйлесесің деген сияқты, балаға шынайы бейнесі, мына жануар кейпіндегі бейнесімен күліп болсын, қалжыңдап болсын, онымен сөйлеспеу керек. Сен маған кәдімгі әлішер керек. Мен жануармен сөйлеспеймін, жануармен адам сөйлесе алмайды, ренжіме деген сияқты, онымен контактқа келмеу керек. Біздегі не қателік не жануар болса, онымен біз сөйлесеміз, жаңағы ол квадробермен айналысып жүрген білеміз, бірақ та онымен фотоға түсеміз, оны тиктокқа саламыз, одан кейін ол жаңағы өзінің қалауларын істеп атыр. Ең негізгі мотив бұл жерде назар аудару. Негізгі психология жасөспірімдердің маған қарашы, мен де әдемім, мен де жақсымын, мүмкін мен сабақ оқиямайды шығар, мен бірақ та менің бір арнайы талантым жоқ шығар, бірақ маған назар аударшы деп, ата-анасының назары жоқ балалар, жалпы қоғамдағы назарды өзіне аударту үшін осылай жасайды. Қараңызшы, осылай маскамен киіп баратқан адамдарға біз не істейміз? Ойбай, анау киіп апты дейміз. Қараймыз, оны бірден телефонымыз алып түсіре бастаймыз ол адамдарды, өзіміз жарнамалап та кетуіміз мүмкін. Сол балаға біз не істеп тұрмыз, қанағаттануына мүмкін жүріп, сен ересексің, сен түсініп тұрсың ол баланың назар аудар үшін істеп тұрған, назар аудармай өтіп кетіңіз. Жоқ, сіз аласты әдейі түсіресіз, оны сетке саласыз, ол өз-өзін көріп сетте, ой ба, мен әжердік, мен мұн қойымнау деген сияқты, ол рахаттанып, одан да неше түрлісін істеуі мүмкін де. Сондықтан ересек адамның негізі, енді
ойлауы, артындағы салдары не болады деген нәрсе, ол тек қана ата-анасынан күтпеу керек. Қоғам болғаннан кейін біз көріп тұрмыз ба ол балалардың жасөспірімнен қателесіп жатқанын. Біз оны үлесіміз қосу керек, хотя бы назар аудармауымыз керек, да? Міндетті түрде оған назар аударып бір не істеп кетпейміз. Бұған дейінде әртүрлі ойыншықтар болды ғой, мысалы хаги-ваги дейміз, құбыжық кейпінде, одан кейін жаңа скибиди туалет дейміз, туалеттің ішінен адамның басы шығып тұрады деген сияқты. Бірақ мынау ең бір сұмдығы дейміз ба, қалай айтсақ екен. Осы жаңа біз хабарласты ғой бір бала, 12 жастағы, иә, біздің әлі мектептер бұған аса мән бермей жатқан секілді. Сіз де өзіңіз мектепте қызмет етесіз ғой, түсіндірме жұмыстар жүргізіліп жатыр ма жалпы? Иә, бізде осындай нәрсе бар екен деген нәрсені біз балаға айтпаймыз, бірақ біз ата-анаға міндетті түрде айтамыз. Өйткені бала ата-ана оны көрген кезде ол нәрсені істемеу керек те. Бірақ осындай нәрсе шығыпты, бұл нәрсе мынандай дегенді жалпы баланың қолынан лапка бір нәрсе көрсе, оның зиянын айтуымыз мүмкін. Бірақ ана нәрсені айтудың өзі жарнама да. Бала деп оны барып тексеріп, зерттеп, ол мынандай ғой де. Мен қызыма айтады, мама, ол кринж дейді. Кринж. Ол не кринж деп, енді білемей оның сөз мағынасы не екен, бірақ айтамын да, ол неге оны кринж деп айтасың десем, айтады, ол нормальный адам істейтін нәрсе емес қой. Иә. Ал енді бізде қараңыз, сол сет арқылы нормальный емес нәрсені ақырын көзге үйретіп жатыр да. Балалардың жануармен жақсы көру, махаббатын үйретіп жатыр. Кейін жануармен сексуалды қарым-қатынасқа түсетін, оларға үйленетін, шетелде шықты ғой, өзінің итіне үйленген, үйленіп жатқандар, бір ер азаматты білеміз, өзінің бүкіл байлығын салған, жаңағы не істеу үшін, бетіне маска киіп, жаңағы не болу үшін, итке айналу үшін сонда. Сонда қарап тұрған өзінде, біз сондай нәрселерді өзіміз көреміз, балаға насихаттаймыз, бірақ ар шетінде ересек адам отыр ғой. Ересек адам отыр, оның ар шетінде. Сіз жаңа айтып кеттіңіз ғой, ата-аналарға біз түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз деп. Қазір мен бір байға қалдым, әсіресе осы мектеп оқушылары әртүрлі жаңа лапка деп айтып жатады ғой, соларды сатып алады, одан кейін қолғаптарын киіп жатады. Сондай оқушыларды көрген кезде мұғалімдер тарапынан айтыла ма жалпы? Иә, біздің енді бізде жекеменшік мектеп болғаннан кейін бізде құндылыққа бағытталған мектеп болады, барлық қазақ тілінде сөйлейді, және балалар енді алып келуден ұялады. Бірақ мен ойлаймын, енді кішкентай інілері бар, нелер үйлерінде сондай нәрселер бар екенін білемін, да? Бірақ әрбір осындай жаңа нәрсе дүние шыққаннан кейін міндетті түрде бізде ол талқылау болады. Осындай нәрсе шығыпты деген сияқты. Сондықтан бұл нәрсені мектеп білмей жатыр, немесе ата-ана білмей жатыр деген нәрсе емес. Бұны біз уже норма сияқты бір дабыл қағып, бұның қаншалықты зияны бар екенін түсініп тұрған жоқпыз. Ертең бір қауіпті, иә, қауіпті нәрсе болған кезде, мысалы осылар өстіп-өстіп жүреді, бір күні жануар сияқты, например, өмір сүре бастаса бір-бірімен, олар мақұлық қой, бір-бірімен қарым-қатынасқа түсе беруі мүмкін. Олар не істеп жүрген білмейміз ғой, мысалы біз. Сондай нәрселерді көрген кезде ғана біз әттеген ай деген сияқты, неге мен балама үйтіп қой демедім деген сияқты. Немесе жаңағы бар ғой, шетелде ары қарай өмір сүріп кеткен ғой, осылай ұнап қалған. Өйткені иллюзия бар да, адреналин бар, ол сезімдер оған ұнайды. Сондықтан ол рөлден шыққысы келмейді. Психологтар оны жақсы түсінеді. Өйткені ол сезімде оны денесінен өткізу, мысалы психологияда да бар нәрсе, ол нәрсені денеден өткізіп, оны қайтадан шығарудың өзі үлкен ләззат алады, және жабылмай қалған гештальттарын жабуға мүмкіншілік береді. Мысалы бір баламен үнемі күресіп жүріп жеңіліп қалатын бала, буллингте болған бала, ал мына жерде ол маскада жаңағыдай мықты, бәрін жеңіп тастаған сондай рөлде болғандықтан, или мен керекпін дегенше, өйткені бұлар ойлары бір жерден келетін адамдар, балалар көп емес қой, сосын бір-бірлерін айтады, қайдасың, не істеп жатсың, давай бүйтейік, сөйтейік. Балаларға былай қарап тұрсаңыз, бір айналысатын іс тауып бердік. Біз қазір мысалы қауіптілігін айтып жатырмыз ғой, осы әлеуметтік желіде бір ата-ананың қуанып жатқанын естідім, да? Өйткені ол айтады, ол телефон көрмейді, одан да жаттықсын, бұл да бір акробатикалық жаттығулар бар ішінде деген сияқты. Мысалы сол сияқты төрт аяқтап жүріп, жүгіріп деген сияқты, ол да бір гимнастика деген сияқты нәрселер айтады.
бұл басында жақсы, әрине, одан кейіннен келе, жаңағы иллюзияға берілу арқылы сол кейптен шығып кетіп шыға алмайды. Өзіңізге ұнаған кейптен сіз дәл осы имиджіңіз жасадыңыз, иә, мөлдір болып жұмыс жасадыңыз, 17 жылдық тәжірибеңіз бар. Осы кейіпте сіз осы кейптен шығып, барып еден жуушы болғыңыз келмейді ғой. Сөйткен сіздің жасаған имиджіңіз өзіңізге ұнайды, қарым-қатынасыңыз ұнайды, айналаңыз ұнайды, сіздің мына түрі әлпетіңіз ең бастысы өзіңізге ұнайды. Бара салып, сіз басқа жерге барып, бұрынғы кейпіңізге жаңағы, білмеймін енді қалай айтсам екен, осы состояниеден шығып кету кез келген адамға оңай емес та. Өте уақыт келе, олар кәдімгі бейімделіп кетуі де мүмкін. Сондықтан бұл нәрсені бала қызығушылықпен істеп жүр деп қарауға болмайды. Иә. Мәселен, Өзбекстанда кәмелет жасына толған квадробер болса, 15 тәулікке қамалады екен, айыппұл салынады екен. Мүмкін біздің елде де осындай енгізу керек шығар. Заңды күшейту керек шығар. Иә, бізде заң интернеттен біз балаларды қорғай алмай отырмыз. Сексуалды зорланулар бар біздің немізде. Желі арқылы, мысалы, балалардың қозғыштық күйін қатты қозатын нәрселер балаларда өте көп. Байқасаңыз, кішкенте жастағы, 2-3 жастағы бала, 4 жастағы баланың өзі қозып отырады. Қозғанда енді бұл жерде мынандай сексуалды қозбайды. Кәдімгі ана спортпен айналысқан сияқты бүкіл фокустарын сол мультиктің ішінен қарап көзін алмайтындай бір жастағы баланы бүкіл зейінін тіпті кейін келе ол бала қалай туалетке барып қойған, қарны қалай ашқанын сезбей қалатындай, миы істемей қалатындай бүкіл фокусты жаңағы жерге интернетке бізді алып отыр да, кішкентай баланы фокусын алып отыр. Сол қозу арқылы бала кәдімгі бір ләззат алғандай болады. Ана ойынан бір жерден шықса жасөспірім жаңағы біреуді жеңсе, соқса, немесе кәдімгі содан ләззат алады. Немесе жаңағы тәнін ол қабылдамайтын, жақсы көрмейтін, немесе сексуалды түрде сіздерге былай қарап тұрсаңыздар мультиктер, иә, нормальный сияқты, иә, бірақ жаңағы бір-бірінің қолынан ұстау, жаңа үйкелесіп бір-бірімен жоқ болып кету, жаңа бір нәрсе бір денеге айналып кету, оның бәрі мына зейіндерінің арқылы сексуалды қозуға ерте жаңағы етеккірлері келіп жатқан қыздар өте көп қазір. 5-ші кластан, 4-ші кластан етеккірлер өте. Неге? Өйткені бала ерте қозады. Қозады, сосын кейін жаңағы ерте жыныстық жетілулер пайда болады. Ерте махаббат туралы айтылады ол жерде. Енді бұндайларды біз қалай алдын аламыз? Мысалы, кейбір психологтар айтады, мына психологияда символ драма деген бар екен, иә. Сол арқылы да алдын алуға болады дейді. Енді мен айтып отырғаным бұл жерде біз интернеттік желіден біз балаларды қорғай алмайтын болып тұрмыз еліміз бойынша. Мысалы, Солтүстік Кореяда мүлдем интернет жоқ, иә? Ол жақта мүлдем интернет жоқ, адамдар нормал өмір сүре береді. Мысалы, Қытайда мен өзім жақында ғана бір осы жаққа көшіп келетін адамдармен бір көлікте отырып қалдым, сол кезде айтады: "Сіздер Мейрамбек Беспаевқа да комментарий жазылады кесіздер ғой" дейді. Бізде ондай достық жоқ дейді да, біз арнайы бір каналдардан әндерін тыңдай аламыз дейтеміз, бірақ ол кісінің каналына кіру, мен айтамын, бізде президентке жазуға мүмкіншілік бар. Сонда айтады, сіздер балаларыңызды мүлдем қорғамайды екенсіздер. Бізде Қытайда балалар көрмейтін каналдарға достық жоқ, мүлдем ашылмайды олар. Ашылмайды, тіпті сіздің ата-ана болсаңыз, кейбір каналдар сізге ашылмайды екен. Өзіңіз бір нәрсе істеп барып ашпасаңыз. Сондай. Өзіңіз ойлаңызшы, ал бізде қазір әжемізде де, апамызда да көруге болмайтын жаңағы тек қана бір терапиялардың, символ драма болсын, телесный терапиялар болсын, маска терапия арқылы алатын денелерінде зажим дейді, қысымдар өте көп. Адамдардың бойында агрессия, скрытый агрессиялар көп. Соның салдарынан жаңағы психикалық ауытқушылар, шизофрениктер өте көбейіп кеткен. Енді ата-аналарға қысқаша бір кеңес айта кетіңізші, біздің уақытымызда тайып қалыпты. Сонда байқап қалса, иә, сонда ойыншықтарын алып жүрген. Кез келген ата-ана байқап қалса, балаларыңыздың сондай әрекет жасағаны, я болмаса бір жануар сияқты мяу деп, мам, тамақ бер деп тұрса, яғни балаңыздың сіздің назарыңызды қажет етеді деген сөз. Немесе сіздің махаббатыңызға сенбейді деген сөз. Яғни тұрақтылықты бере алмайсыз. Біресе ұрсасыз, сосын кейін 2 минуттан кейін ұрып жібересіз деген сөз. Яғни
бала тәрбиесінде сіздің кішкене де болса біліміңізді арттыру керек сияқты, немесе өзіңіздің жүйкеңізді демалтып, балаға сөйлескенде баламен сөйлескен сияқты болып, жасөспірімен сөйлессеңіз, досыңдай сөйлескен сияқты болып, я болмаса гиперопека деген өте қазір ата-аналарда бар, балаға бүкіл бостандықты беріп қоямыз, ұрмаймыз, соқпаймыз, барлық нәрсені жіберіп қоямыз, содан кейін де балаларымыз осындай өте бір дұрыс емес жерге нормадан тыс нәрселерді істеп жатқаны рас. Сондықтан біздің болашағымыз балаларда, сіздің ертеңгі болашағыңыз баламен тікелей байланысты болғандықтан, ол сіздің өсіріп отырған гүліңіз болғандықтан, шынымен де сол үшін, сол гүл үшін еңбек етіп жүрсеңіз, күтіммен қарау керек. Иә, күш бірлікте екенін ұмытпайық. Сіз болып, біз болып осындай ойындардың алдын алу үшін барлығымыз бірігіп жұмыс істеу керекпіз. Бүгінге осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.